Қайырлы күн, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде талқы заң хабары. Бүгін бізде қонақта Алматы облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің түсіндіру жұмысы басқармасының бас маманы Әлішеров Әуелхан Ишанұлы. Әуелхан Ишанұлы, қош келдіңіз бүгінгі эфирімізге. Құрметті көрермен, өздеріңіз білесіздер, талқы заң хабарында жалпы қоғамдағы азаматтардың қарым-қатынас қимылдағы заңға қатысты заң мәселесінде туындайтын сұрақтар, көкейтесті мәселелер болса, сіздермен бірге талқылайтынымызды. Сондықтан бүгінгі тақырыбымыз осында мемлекеттік кіріс органдары жүзеге асыратын жеке тұлғаларға жергілікті салық салу құқығын рәсімдеу. Бұл енді салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдердің барлығы Қазақстан Республикасының кодексімен айқындалатын, сіздер білесіздер. Бірақ оны бірі білсе, бірі біле бермес. Сондықтан да біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз да осы жеке тұлғалардың жергілікті салықты төлеу туралы. Осы тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей байланыс телефонымыз 41-09-36, қала коды 72-82. Өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса күтеміз. Ал енді, құрметті Әуелхан Ишанұлы, бүгінгі хабарға қош келдіңіз. Алдымен осы бірден тақырыптан бастайық енді. Салық мәселесі бойынша жеке тұлғалардың негізгі жергілікті және салықтарының қандай түрлерімен салық төлеуші болып табылады. Осы жөнінде айтып өтейікші. Рахмет. Мына салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер біздің негізгі өзі салық салу жөніндегі өзіміздің кодексіміз осының ұғымы болып табылады. Негізгі осы салық кодексі арқылы негізгі түрде алынады. Енді осы салық кодексіне сәйкес жеке тұлғалардың төлейтін жергілікті салықтарының түрлері ол бірінші жер салығы, екінші мүлік салығы, үшінші көлік салығы болып табылады. Негізгі салықтардың осы үш түрі. Сондықтан да егер де жаңа өзіңіз айтып кеткен сұрақтар болатын болса, жеке тұлғаларға салынатын жер, мүлік және көлік салықтары болатын болса, осы туралы жаңағы сұрауға болады. Мысалы, бүгінгі күнде 2017 жылдың аяқталып қалды ғой. Салықтың мөлшері қалай, жоспардан шығып жатыр ма? Енді бізде жоспардан орындалып жатыр. Осы салықтың өз түрін алатын болсақ, 103.1%-ға дейін орындалып отыр. Жергілікті салықтың түсімі туралы енді ақыры осы айтылып кеткен өшірде осы бағдарламада да дұрыс сияқты. Халықтың осыны біліп жүргеніне. Енді мына 2017 жылдың енді мына 27 қарашасына біз осы өзіміздің сандық түскен соманы алып отырмыз. Мына жер салығы бойынша 459.415 жеке тұлға тіркеуде тұр. Соның ішінде 417.580 жеке тұлғадан 113 миллион ақша түсіп отыр. Ал енді мүлік салығына келетін болсақ, 417.615 жеке тұлға тіркеуде тұр. Соның ішінде 378.613 жеке тұлғадан 221 миллион ақша түсіп отыр. Ал енді көлік салығына келетін болсақ, бұл 363.63 жеке тұлға тіркеуде тұрса, соның 272.382 жеке тұлғадан 4 миллиард 800 миллион ақша мүлік салығы, көлік салығы мемлекет бюджетке түсіп отыр енді. Бұлай салыстырып қарасаңыздар, жер салығы мен 113 миллион, жаңағы мүлік салығы 221 миллион, ал енді көлік салығы санның азығына қарамай 4 миллиард 800 миллион ақша түсіп отырған. Енді сондықтан да бізде салық жеке тұлғаларға салынған кезде былайша айтуға болады, өтінгі төменгі пайызда. Біріншіден, екіншіден осының ішіндегі үш түрінің ішіндегі салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, мына ең үлкені. Бұл енді неліктен деп ойлайсыз? Мысалы, азаматтардың заңды толық білмегендіктен бе, әлде мүмкіншілік жоқтан ба, салық төлеуден, әлде қашқалақтардан ба? Азаматтардың бізде бүгінгі күнге деген салыстырмалы түрде қарап отыратын болсақ, негізінде салық уақытысында түсіп отырады, уақытысында салынып отырады, бірақ аздаған өзінде салық бұзушылық құқықтары кейде болады. Соның артынан бөлек жекеше тоқталып кететін болсақ, ал енді бұл бүткіл барлық түскен салықтардың ішіндегі жаңағы мына жергілікті салықтарға осы үлесін есептейтін болсақ, сол бүткіл жеке түскен салықтардың ішіндегі осы 3-4% ғана құрап отыр. Бұл енді мына нақты цифрлармен тоқталып айтып отырсыз. Ал осы жеке тұлғаларға түсінікті болу үшін осы салық түрлерін жеке-жеке қарастырып түсіндіріп берейікші, талдап. Мысалы, жаңағы жер салығы, көлік салығы, үй салығы ма, солар жеке. Алдымен мысалы
жеке меншік құқығындағы жер салығы туралы түсіндіріп өтсеңіз. Дұрыс енді, аха. Бірақ енді негізінде бұл жерде айта кететін нәрсе, мысалы, қазір осы жер салығы, мына мүлік салығы, содан кейін мына көлік салығы, мына бюджетке түсіп отырғанда, мына парламент осы бюджеттік заңды қарап, былтырғы жылдан осы бекітіп отыр. Мына жер салығы, мүлік салығы, көлік салығы жеке тұлғалардың егер де төленетін болса, бұл салықтардың сомаларының жаңағы бюджетке түсетін сомаларының барлығы мына бюджетте заңды парламентте бекітілген, мына ауылдық округтер бар ғой. Сол ауылдық округтардың өзінде жеке бюджет ашылып жатыр қазір. Әр округтің өзінің бюджеті. Округ әкіміне жаңағы бюджеті болады. Өзі бекітілген, мысалы, 25 миллионнан жоғары ғой өзі. Өзінің бюджеті болады. Сол бюджетке бір ерекше айтылып кететін нәрсе, бұл бюджетке түсетін осы ақшалардың жаңағы бюджетке осы біздің жаңағы жеке тұлғалардан мына үш түрлі жаңағы айтып отырған салығымыздан қосылып жатқан басқа үлес осылардан барып түседі. Өзі қай өзі ауылында тұр, сол округтегі сол тіркеу бойынша жер мүлік жаңағы содан кейін барып мына көлік салығы сол өзінің тұрған ауылдық округінің бюджетіне барып түседі, өзінің үлесін қосады. Бұл дегеніміз енді осы округтегі әлеуметтік мәселені шешу үшін, басқа да жағдай үшін әр жеке тұлға өзінің үлесін қосып жатыр деген сөз енді. Енді бұл жеке тоқталғанда бірінші біз енді жер салығынан бастасақ деп ойлаймын өзі. Бұл жер салығындағы мәселе енді ол жекеменшік құқығындағы тұрақты жер пайдалану құқығындағы бастапқы өтес жекеменшік құқығында болса, тұрақты жерлер болатын болса және бастапқы өтес уақытша жер пайдалану құқығындағы егерде жерлер болатын болса, әрбір жеке тұлға осы жер салығының төлеушісі болып, салық төлеушісі болып табылады. Бірақ осы салық төлеушісі болып табылған кезде бұлардың барлығы жеке тұлғалардың барлығы салық төлей бермейді. Солардың ішінде мысалы табылым төлемейтін төлемейтіндер де өзіне жеңілдер берілген адамдар болады. Соны анығын айта кеткенде бұл Ұлы Отан соғысына қатысушылар және оларға теңестірілген адамдар, Ұлы Отан соғысы жылдарындағы тылдағы жанқиярлық еңбеккерлері. Енді мына 41 жылдан 22 маусымнан 45 жылдың мына 9 мамырына дейін соғыс болған кездегі, сол кездегі соғысқа жаңағы тыл жұмысында жүргендер, 6 айға дейін жұмыс істегендер, содан кейін бұлардың бұның бірі әсері оларға қаралмайды. Сол кездегі олар орденмен немесе медальмен наградталған адамдар деп жаңағы өте үлкен жолмен бұрын қалайтын, қазір оның барлығын алып тастады да, тек қана қатысқан 6 айдан ары жоғалып болатын болса, ол адамдардың барлығына да жеңілдік қарастырылып отыр. Одан кейін алтын алқа алғандар жасалған, содан кейін барып мына бала жасында мүгедек ата-анасы бар, егер бала жасында мүгедек ата-анасы болатын болса, егер қарап отырған болса, сол ата-анасының біреуі сондай жаңа өзіне жеңілдік алады. Шүнгі мына 18 жасқа толғанға дейінгі жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығына мына қалған балалар болатын болса, оларда осындай жер салығын босатылады оларда. Бұлар енді негізінде қандай енді ол? Тұрғын үй, соның ішінде оның жанында құрылыстар мен ғимараттар орналасқан жер учаскелер болса, сол үй маңындағы жер учаскелер болатын болса, өзіндік қосалқы үй шаруашылығын жүргізіп бағбандық үшін берілген және құрылыс алып жатқан жерлерді қосалғанда саяжай құрылысына арналған жер учаскелер болатын болса, сол гараж орналасқан жер учаскелер болатын болса, жаңа жоғарыға көтерілген жеңілдіктердің барлығы осылар қарастырылған, олар босатылады. Толығымен босатылады ма сонда бұл кісілер? Толығымен босатылады бұлар. Толығымен босатылады. Содан кейін оған қосымша міне қазіргі біздің енді аналарымызға деген ерекше үлкен жол қаралып отыр. Мысалы ардақты ана атағына ие болғандар, содан кейін барып мына алтын алқа алқасымен алған ардақты ана атағына ие болғанда сол күміс алқа, содан кейін 5 баладан жоғарған балалы аналар ғой, содан кейін барып мына күміс алқаға солар жатады, содан кейін алтын алқасымен алған, содан кейін мына тағы да бір түрі қаратылған өте жақсы нәрсе, мына зейнеткер егерде бір үйде жеке өзі ғана тұратын болса, жалғыз отыратын болса, оларды толық босатады. Әбілханшыл, мысалға осы жерде жер салығы, бұл жерде жаңа айтып өттіңіз ғой, құрылыс, тұрғын үй қор дедіңіз, оның ішінде жаңағы құрылыстар, ғимараттарымыз, жер учаскелер, бұның ішінде жаңағы қазіргі жеке шаруашылық қожалықтардың жерлері де осыған жатады ма? Жатады. Енді кей жерлерде, мүмкін барлық жерде емес шығар, бірақ сол жаңағы жеке шаруашылық қожалықтар салықтан босатылу үшін жаңағы аналардың атына алтын алқа алған батыр әкелер, жаңағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне неміс теңестірілген сондай кісілердің атына жаздырып қойып отырғандар да кездесе ме? Кездеседі. Барлығында бұл жер салығында қазір енді бұл
мен кейінірек өзін жеке-жеке түсіндіріп өтіп кетейін деп отырмын. Ол әр түріне қарай енді. Әр түріне қарай жеке-жеке өзі ставкалық шкалалар болады ғой. Солай түріне қарай салынғанда бір жерінде көбірек, бір жерінде азырақ деген сияқты. А бұларда енді жаңағы онда мен артынан өзі қарастыратын жерлері болады. Сол кезде мен соңынан осы туралы сұрағыңызға айта кетсем деп ойлаймын. Ондайлар бар, оған толырақ тоқталып өтуге болады. Мен аға. Ал енді сол жаңағы жеке тұлғалар берген ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерге салынатын осы жаңа өзің айтқан базалық салық ставкалар туралы айтайықшы. Бұл енді мына жеке тұлғалар мөлшерлеме дейміз. Иә, бүгінгі әңгіме енді мына жеке тұлғалар туралы болып жатыр ғой енді. Жеке тұлғалар болғаннан кейін барып жаңағы осы жеке тұлғаларға бөлінген жерде мысалы бұл ставкаларының өзі түрменен бөлінген. Бірінші мысалы айта кететін болсақ, мына үй шаруашылығы, бағбандық, мына саяжай. Бұларға жер жеке бөлінеді. Өздеріне жеке беріледі. Өзімізде жаңағы саяжай, жаңағы әртүрлі болашақ деп айтып жатырмыз, мына жерде қызыл тас деп айтып жатырмыз, жаңағы сондай жерлеріміз бар, бөлінген үйден бөлек өзіміздің жерлеріміз бар. Ол жерде үй салуымызға да болады, ол жерде жеке өзінің жеріне бағбандық түрде, саяжай түрінде оны қолдануға да болады. Сондай жерлердің өзіне бөлек жаңағы салық мөлшерлемесі бекітілген, салық мөлшерлемесі бекітілгенде олардың салығы енді былайша есептегенде өте жақсы қарастырылған, салықты бекітілген өте төмен. Мысалы енді көлем 50 гектарға дейін жер болатын болса, оған мына 20 теңге салық салынады. Бір мысалы ретінде айтатын болсақ, 50 гектарға дейін болса, 20 теңге. 20 теңге жаңағы әрбір гектарына ғана бір жылында салынады. Мысалы мен бір адам өзінің бір 600 соты жер болатын болса, бағбандық саяда. Есте 20 теңге тиын ғой енді, 0.20 теңге деген. 20 тиынға көбейтетін болса, 120 теңге төлейді. Бір жылға төлейтін 120 теңге. Тегін дүние ғой. 6-7, мысалы 6 соты, 7 сотыдан артық ол жерде жер жоқ қазір енді. 10 сотыға дейін болады. А бірақ мына бір қазіргі кезде ескертіп айта кетерлік, мына ауылдық жерлерде. Ауылдық жерлерде мысалы сол бағбандық, жаңағы саяжай, жаңағы үй шаруашылығына қолдану үшін жеке-жеке жаңағы бөлек жерлер алып жатыр. Олардың барлығында олардың жерлері үлкен, көлемі өте үлкен болады мына қаламен салыстырғанда. Соған енді соның көлеміне қарай мысалы 0.50 гектарға дейін болатын болса, 20 теңге болатын болса, 0.50 гектардан асқанда ғана олардың бәрін 0.1 гектарға жаңа 100 теңгеден салынады. Ал 5000 квадрат метр деген жер талай. 0.50 гектардан асса ғана 100 теңгеден салынады. Сондықтан да ол да мына ауылдық жердегі жеке тұлғалардың жаңа жағдайына қарай өзі бір жақсы қарастырылған дүние, салық осылай салынады. Одан кейінгі бір салық жөнінде түсіндіріп кететін нәрсе, мысалы бұлар кәсіпкерлікпен айналысқан жерлер. Мысалы кәсіпкерлік өз бөлінеді ғой жерлер. Бір жеке тұлға үй салу үшін жер алады да, жаңа кәсіппен айналысуға жер алады. Енді мына кәсіпкерлікпен айналысқан жерлер болатын болса, егер де мысалы осыған салынатын мына салық мөлшері, олар шаршы метрден салынады. Мен тура бұл жерде ол кодекс бойынша емес, тура жаңағы өзіміздің мысал ретінде қаланың атын атап айтқанымыз өте дұрыс сияқты. Мысалы Талдықорған қаласында бір шаршы метрге 9 теңге 17 тиын. Мысалы Текелі Қапшағай қаласында 6.75 теңге, 6 теңге 75 тиын. Сонан кейін барып өз түрге бөлінеді. Мысалы бір шаршы метрге салынатын. Сонан кейін барып бұның Талдықорған қаласы мына облыстық орталық қой. Сонан кейін барып мына Текелі Қапшағай қаласы облыстық орталығының ішіндегі қала, оған бөлек. Сонан кейін барып мына ауданның ішінде қалалар болады. Мысалы мына Үштөбені алайық, Талғар, Сарқан, Жаркент, Үшарал, Қаскелең, мына Есік қалалары ауданның ішінде, олардікі жаңағы 5.79. Яғни оларда қала болса қымбатырақ, облыстың қаланың орталығы болса одан да төменірек. Ауданның ішіндегі қалалар болатын болса, оныкі одан да төмен. Жаңағы шалғай аудандар болса, мысалы кенттер болатын болса 0.96 тиын шаршы метріне. Ал ауылдық бір теңгеге де жетпейді. Ал 50 теңгеге де жетпейді. Мысалы ауылдық жер болатын болса 0.48 дейді. Мысалы мына өзіміздің жаңағы басқа Бақанас жаңа ауылдарымызды, мына Райымбек ауданы, Қаскелең аудандарын алып отын болсақ, бұл жаңағы жерге салынатын кәсіпкерлік түрдегі салынатын салықтар енді. Сонан кейін барып мына бізде жеке тұлғада екіге бөлеміз мысалы. Мысалы жерді бөлініп алынған жер бар ғой енді. Сол бөлініп алынған жерлерде мысалы бос жерлер болады. Ол бос жерлер болғанда өзіне бір саяжайына, бір нәрсесіне қолданылатын дүние ғой енді. Бос жер болады. Сонан кейін оған жеке үй салынады. Сонан кейін жеке үй салынғаннан кейін барып сол үйдің жаңағы қосымша
құрылыс жағдайлар болады, енді салынған енді. Сонда ол құрылыс жағдайда салынатын болса, сол жердің үйдің астындағы жер бар ғой. Оныңғы кішкене үйткені ол жерде үй тұр енді. Саяжайдың жаңа... Бұл кезде бағасы өседі ғой. Кішкене бағасы кішкене үлкендірек олардыкі. Үлкендірек болатында ол мұналарға қарағанда, міне, мен жерде мына Талдықорған қаласында 0,58 тиын. Жеке тұлғандық 0,58 тиын, бір шаршы метрге салатында. Ал енді Текелі Қапшағайлатысы 0,39 тиын. Үштөбе, Талғар, Сарқан, Жаркент, Шұралы, Қаскелең, Есік қаласында 0,39 дейін ол теңестіріліп отыр. Мына кенттерде 0,13 дейін. Ал ауылдық жер болатын болса 0,09 дейін, 9-ақ дейін. Бір шаршы метрге салынатын дүние. Жаңа салығы. Ал енді ол бос жері. Ал бұның ішіндегі жаңағы. Мына енді мысалы Әуелхан Ишанұлы, міне жалпы облыс бойынша бәрін түсіндіріп отырсыз. Жер салығын. Иә, жер салығы. Осы жерден біз көрермендерге тағы да естерін сала кетейік. Біздің байланыс телефонымыз 41-09-36 хабарласыңыздар. Жалпы жер салығы, көлік салығы, үй салығына қатысты сауалдарыңыз болса, егер түсінбей жатқан жағдайлар болса, хабарласыңыздар, бірге талқылап жауап беруге дайынбыз. Енді міне барлық жаңағы салық мөлшерлерін облыс орталығында қандай, Шалғай аудандарда қандай, цифр санға емес, нақты теңгесіне бөліп беріп түсіндіріп беріп отырсыз. Солардың ішінде мысалы тағы да түсіндіріп айта кетейік. Жаңа жергесіндегі жаңа өзіңіз айтып отырған жер учаскесіне салынатын базалық салық мөлшері туралы айтсаңыз. Өте дұрыс сұрақ ол. Өйткені мына салық төлеушілер өзі бұл негізінде біздің мына салық төлеушілерге ескерте кететін бір жағдай. Бұны жаңағы мен айтып отырған жаңағы есептік жаңағы салық мөлшерін бұл салық комитеті өздері есептеп береді. Өзі де есептеп осының барлығын өзі салық салып береді. Салып берген кезде бұл қандай түрден төленді деген кезде, қандай жолмен деген кезде сол үшін түсінді отырған дүние ғой бұл енді. Сонда бұл сұрақ болып жатады. Бұл неге мына жерде салық былай салынған, неге былай салынған? Өйткені жаңа бірінші түсіндіріп отырған қай жерден алынып отырған деген шығады ғой. Оның қайнар көзі қайда? Бұл неге салық салынды деген сияқты дүние ғой енді. Сонда салық неге салынды? Жаңа жер, егер үй тұрған, жаңа ғимарат тұрған жерлердің сол қопсы оның астындағы жер бөлек салық салынады да, одан кейінгі жаңа бөлек жаңа бөлінген жерлерден бос жерлер болатын болса жаңағы өзіне саяжай басқа қолданған жер оларға бөлек салық салынады. Олардың мысалы енді бұл бөлінген еді. Мысалы Талдықорған қаласында жаңа Текелі Қапшағай қалалары үшін мысалы мың бұларда шектеу қойылған. Мың шаршы метрге дейін мысалы 20 теңге. Енді мысалы мың шаршы метрге дейін 20 теңге. Енді бір шаршы метріне 20 теңгеден алады. Мың шаршы метрге дейін. Бұлардың енді көбінесе мына қалаларда мысалы 10 сотыға дейін жері аз өте алынған мысалы. Ауылдық жерде де мысалы мына кенттік жерде де жерлер солай қаралып отыр мысалы. 10-12. Ал егер мыңнан асып кететін болса мысалы, мыңнан асып кетеді, одан 6 теңге алынады. Ана мыңнан жоғарғы шаршы метрден жоғарылап кететін болса, одан 6 теңгеден алынады. 6 теңгеден алынғанда да бұл жердің өзі жаңағы, бұл қала үшін жаңағы, Талдықорған қаласы, Текелі Қапшағай қалалары үшін. Мына ауылдық жерлерде жаңағы 20 теңгеден, бірақ мың емес 5000-ға дейін, шаршы метрге дейін беріледі 20 теңге. Мына шектеу. Ал енді 5000-нан асып кететін болса, ол жерде мына қалада 6000 болатын болса, мына жерде 1 теңге. 1 теңге. Иә, ол жаңа кенттерге де, ауылдық жерге де салынады. Қарастырылған дүние. Сөйткен бұның тағы да бір жолы бар. Бұл жергілікті әкімшілік жаңағы мәслихатта қарап, бұл жердің өзінің жағдайына қарай, мысалы енді біз ана Бақанас ауылы менен мысалы жаңағы Есік ауылын салыстырылмаймыз ғой. Аралары қандай, жердің құнарлығы қандай, мысалы Райымбек ауданындағы жерді алатын болса өзімізді соны алып барып енді мысалы Сарыөзекпен салыстырылмаймыз мысалы. Сондықтан да бұл ортақ қойылған салық шкаласы. Салық шкаласы бұл енді. Оны жергілікті мәслихат қарап бұны жаңағы төмендетуге өздерінің жаңа құқығы бар. Ол кей жерде қолданылады, кей жерде қолданбайды. Оның мына жергілікті әкімшілікке байланысты дүние. Сонда мына жергілікті атқарушы орган өздері шеше алады. Сондай өздерінің құқықтары бар. Құрметті көрермен, тікелей эфиріміздің байланыс нөмірлерін тағы да естеріңізге саламыз. 41-09-36. Бүгінгі тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Жалпы салық төлеп отырсыздар ма? Салық төлеуге қатысты мүмкін де кейбір заңсыздықтар туындап жатса жауап беруге дайынбыз.
Ал қазір арнамызда кішігірім жарнама. Жарнамадан кейін қайта жүздесетін боламыз. Жетісу арнасының эфирінде талқы заң хабарын ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, естеріңізге салып өтейін. Байланыс телефонымыз тікелей эфирдің 41-09-36, қала коды 72-82. Хабарласыңыздар, салық төлеуші, сіз салығыңызды уақытында төлеп отырсыз ба? Әлде төлемеген жағдай болса, кейбір заңсыздықтар туындап жатса, арнайы мамандар келіп отыр, сұрақтарыңызға жауап беріп, бірге талқылауға дайынбыз. Әуелхан Ишанұлы, ары қарай жалғастырайық. Міне, салық түрлерінің нақты мөлшерін соңын аудандарда орналасқан, сол аудандардың алыстығына, қала орталығына байланысты деңгейін түгелін міне талдап айтып беріп отырсыз. Осы жерде бір сұрақ туындап отыр. Мысалға, автотұрақтар бар. Жаңа автомобильдер қоятын. Сол автокөліктерді жанармай құятын орындар бар. Мына енді Алматы мен жаңағы Талдықорған ортасында мысалға Қапшағай қаласы бар, мысалға казинолар бар салынған, мысалға соларға деген мысалға салық мөлшері қалай, бөлек есептеле ме олардікі, әлде сол жаңа сіз айтқан сияқты облыс деңгейіндегі сол жаңа 50 жаңа гектарға дейін деген сияқты 10 сотыққа деген сонда есептеле ме, қалай есептеледі? Негізінде жаңағы айтылу бойынша, егер Талдықорған қаласында болса, қаланың ставкасы бойынша жаңағы мөлшері бойынша, Қапшағай қаласы жаңағы казиносы тұр дедіңіз ғой, жаңағы сол сияқты жанармайы болсын. Енді олар сол өзі жергілікті жерге қарай жаңағы ставкасы әртүрлі ғой енді. Сонымен есептеледі де. Есептелгеннен кейін бар, бұл 10 есе өседі. Бұны жаңа жергілікті атқарушы орган өздері қоя ма бұл жерде? Жоқ, бұл не бойынша? Салық кодексі бойынша осындай мысалы, мына автомобильге май құю станциялары, сөйінге казино орналасқан жерлер, сөйін автотұрақтар, паркингтер тұрған жерлер бар ғой. Бұлардың барлығы сол ставка бойынша есептеліп шықты, сөйінге 10 есеге өседі. Осы жерде сөзіңізді 1000 теңге болатын болса 10000 теңге. Сөзіңізді осы жерде бөле тұрайын, өйткені бұл өте бір қызық жауап болайын деп тұр. Оңға дейін хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап көрейік. Саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Сіздерге сұрақ қояйын деген, салықты уақытылы төлемеген адамдарға қандай жаза қолданылады? Уақытында салық төлемесе ме? Егер де
Рахмет сұрағыңызға түсінікті. Рахмет, аха. Өте дұрыс сұрақ. Бұл салықты жаңа сізге мес бойынша қазіргі бізде заңда қарастырылған біздің телефондарыңызға салуға болады. Бұл жерде жаңағы негізінде жер салығы бар. Мына мүлік салығы бар. Оны бұл салық мемлекеттік кірістер жаңағы органдары сіздерге ол туралы хабарлайды. Ал егер авто көлік туралы салық болатын болса, оны жеке өздері жүргізу керек. Төленбеген жағдайда өсімпұл бірінші қаралатын дүние. Ал егер 3-4 жылға шейін төлемесе не болады? Өсімпұл салынады. Төлемеген уақытта өсімпұл салынады. Сонан кейін барып бізде салық кодексінде көрсетілген ол жаңағы 15 мемлекеттік жаңа ең төменгі көрсеткіш дейді ғой. Айлық көрсеткіш. Айлық көрсеткіші. Соның жаңа 15 еселік жаңа түрі бар. Сол түрінде жаңа айыппұл салынуы мүмкін емес, әбден ғой заңға. Ол заңды түрде болады. Заңды түрде. Заңды түрде болады, оны бірақ хаттама толтырылған жағдайда ғана барып салынады ол. Хаттама толтырылғанда. Көрерменіміз толық қанағатты жауап алды деп ойлаймыз. Осыдан уақытында төлеу керек. Келесі хабарласқан көрерменіміз. Саламатсыз ба? Менде мынандай сұрақ еді. Мына менде енімде қате бар. Иә. Сол себептен менде көп жағдайда мына пенсионный төленген кезде пенсионный түспей қалады. Бірнеше рет қайтарылды банктен. Налоговыға барыңыз дейді. Оны мен қайтадан төлеймін. Налоговыда төлей алмай қойдым уже. Мына осы 17 жылы бірнеше рет бардым, төлей алмай қойдым. Бізде программа жарамайды. Анау мынау. Одан кейін пенсионный алған кезде комиссиялар өте жоғары, 2800 теңге деп айтты. Сондай комиссия деді. Ал пенсионным төленбеген себептен мен уақытымен жіберем, пеня өседі. Ол бір мәселе. Екінші мәселе осы енінің кесірінен мен кредитім төледім. Ол да төленбей қалып, счетқа түспей, ақша бар, неткен счет заблокированы. Маған 15 мың теңге тағы пеня түсірілді. Бір сұрақ сізге, енді ауыстырып көрдіңіз бе? Сол ен ауыстыруға болады екен. Басында болмайды деп. Енді мен сол налоговыға бардым өткенде. Білмейміз, бола ма, болмай ма, көреміз деп менің данныйымды жазып алып қалды. Енді содан бері мен не жауап жоқ, не ешқандай не жоқ. Не істеймін мен? Өз өмір бақи пеня төлеп жүрем ба? Не кредит төлей алмаймын? Не болмаса налогым төлей алмаймын? Не пенсионным төлей алмаймын? Не нәрсе үшін мен кінәлімін? Мен түсінбедім мен. Осы енді қате жіберген адам үшін мен кінәлімін ба? Түсінікті. Мына уақыт шектеулі ғой. Енді сіз салық төлеуші 240579 менің фамилиям Алишеров. Бұны жеке шешу керек. 240579 менің фамилиям Алишеров. Хабарлассаңыз, жеке қарау керек ана жерде. Хабарласқан көрермен салық кіріс салық басқармасына барып хабарласып, 240579 телефонмен бір хабарласып, әуелхан ишанұлына хабарлассаңыз, оны тәжірибелі түрде шешеді. Сіздің жаңағы шаруаңызды жеке қарастыруға уәде беріп отыр. Мына бағдарламадан дұрыс өтпей қалған ғой. Ондай қателіктер болып жатады. Түсінікті. Жаңағы енді жалғастырайық. Жаңа мысалға 1000 теңге деп алсақ, 10 есеге көбейіп 10 мың теңге үшін көбеюі мүмкін дедіңіз ғой. 10 мың теңге 100 мың теңге сонда 10 есе көбейтіледі. Бұл жаңағы казиносы бар, автотұрақтары бар, жанармай орындары бар. Жаңағы казино, жаңағы паркингтер болады ғой. Осылардың. Яғни жоғары деңгейі. Содан кейін бір мәселе, бұл жерде де мына жердің жаңа жағдайына байланысты мәслихатқа бұл жерде не берілген? Құқық берілген көбейтуге, азайтуға осындай жағдайда. Оны мәслихат қарайды біріншіден. Содан кейін барып, бұл жерде егер де жанармай болатын болса, жанармайға бөлінген жер болатын болса, ол жерге жанармай салынды ма, салынбады ма, бірден жаңағы бұл салықтың ставкасы жаңағы төлену керек, ол салық төлеуші болып осы 10 еселік ставкамен шыға келеді жаңағы адам. Сол кезде анықталып шыға келеді. Ал мысалы бұл жерлерде жаңа автотұрақ болатын болса, оған автотұрақта шешімінде ол жай бөлінген жер ма, жоқ автотұрақ па деген сөз жазылу керек. Автотұрақ деген жазылған шешімде жазылған жағдайда ғана бұл сол кезден бастап жаңағы 10 есеге көбейтіледі. Көбейтіледі. Әйтпесе сол қалыпты жағдаймен төленеді. Аха. Жаңағы басқада ана кенттерге айтып отырған 381-ші бап дейді. Сол бап бойынша есіле қаралатын болса, содан төмен болса болды, бірақ қаралған бұл жерде де мәслихат көбейтіп, бұл жерде азайтып. Жақсы. Құрметті көрермен, естеріңізге тағы да салып өтейік. Байланыс телефонымыз 41-09-36. Хабарласыңыздар. Әуелхан ишанұлы, мына жер салығы бойынша, белгілеген ставка бойынша бір өзгерістер қабылданды дейді. Сол бойынша мәлімет айта аласыз ба?
жер салығы бойынша білген ставка бойынша қандай өзгерістер қабылданды? Өзгеріс қазіргі кезде мына тәжірибе жүрінде жерді алады жаңағы үй салуға. Сонда сол жер сол бойынша қалады. Мысалы енді қазіргі заң бойынша жерді алған кезде 2 жылға дейін, 5 жылға дейін береді ғой. Салып үлгерсе үлгер, үлгермесе. Соның кейін соның барлығы осы мәселенің барлығы көтерілді. Сол парламентке дейін көтерілді осы мәселе. Қазіргі бір жерде өзгеріс былай. Жер бөлінсе, ол жерге оны пайдаланбаса, өзіне салық жеке тұлға өздеріне пайдаланбайтын болса, уәкілетті орган ол өзінің жер салығы жаңа жер кодексі бойынша оның өзінің белгіленген жаңағы бір өзінің құқығы болады. Сол құқық бойынша қарайды да, егер де сол жердің жаңағы осындай бір тәртібін бұзды деген жаңағы бізге мәлімет беретін болса, мынау жер бұзылды деген мәлімет беретін болса, сол мәлімет бойынша жаңа салынған жердің салығы бар ғой, есептеген, сол 10 есеге көбейеді. Сонда шағым бар. Сонда өзгерістер енгізіп отырып. Енді көрермендердің істерін сала отырайық. Байланыс телефонымызды 41-09-36 қала коды 72-82 хабарласыңыздар. Әуелхан Ишанұлы арнайы бүгін мен Талқызан хабарына келіп, сіздердің сұрақтарыңыз болса жауап беруге дайын. Мына енді жеке тұлғалардың мүлік салығы жайлы не айтар едіңіз? Соның ішінде мысалы ерекше тоқталатын жағдайлардың бірі бұл мына тұлғалардың мүлік салығын төлеуден босатылуы дейді. Мына салық кодексіне өзгертуге байланысты дұрыс айтасыз. Осы сұраққа өте. Бірақ енді хабарласып үлгерген көрермен бар екен, қабылдап үлгерек. Саламатсыз ба? Ау. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Мен мына кісілерге бір сұрақ сізге айта берейін ба? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мына салық комитетінде мынандай бір не бар? Декларация толтырады ғой. Иә, декларация толтырады. Декларация, 5 парақ декларация толтырады, соған 2000 теңге алады. Бір жанында бір кабинет ашып қойған, сол жерде отырып алып. Оның ортақтандыруға болмайды ма? Мысалы, ана ақша сол үкіметтің несіне түсе алмайды, бұл коррупцияға жатпайды ма сонда? Салық комитетінің өзінде ондай бар ма сіздерде? Ондай жоқ. Бізде комитеттің жанында ашық болған бір будкада біреу отырып компьютерменен 24 мың теңге алады да жаңағы сіздің декларацияңызды толтырып оған өзі өткізеді сонда. Сіздер неге өздеріңіз толтырмайсыздар сонда? 2 мың теңге алады сонда. Жаңағы 5 парақ қағаз толтырадылар. Түсінікті. Сіздер өздеріңіз толтырып көрдіңіздер ме соны декларацияны? Жоқ, енді біз толтырғанды бізге бермейді ғой, бәрінің бәрі өзі алып алған. Жоқ, декларацияны әрбір адам өзі толтыруға болады. Мынау хабарласқаныңызға рахмет. Жалпы декларацияны әрбір азамат өзі толтыруға құқылы. Тиісті керек болса. Енді ол бір жаңағы... Енді бірақ көрерменнің сұрағына жауап берейікші. Расында да осындай... Декларацияны жақсы білетін адам болатын болса, ол декларацияны жақсы біліп, соны толтыра білетін адам болатын болса, ол өзінің жасап отырған жеке басы сол адамның. Бұл жерде салық органның ешқандай қатысы жоқ. Декларация толтыруға жаңағы ақша алғанға ешқандай қатысы жоқ. Қатысы ашып қойған деген ондай сіздер жоқ. Ондай жоқ бізде. Өйткені бізде компьютерлік жағдаймен басқа жағдаймен болатын болса да жаңағы біздің салық қызметкерлері тіпті біздің порталдар бар ашып қойған. Әрбір қалада да жаңағы мемлекеттік қызметкерлердің өзінің жаңағы мұражайының ішіндегі жаңағы. Сонда біз сұраған жағдайда ғана көмек, бір адам жүреді, көмекке барады. Кеңесші ретінде көмек. Кеңесші ретінде бір адам ғана жүреді. Кеңесші ретінде бір адам ғана жүреді. Қалғанның барлығын өзі толтырады. Ол жерде ешқандай жаңа бекітілген ондай ақша алынады деген ондай түсінік. Жақсы. Тағы да бір көрерменіміз хабарласып отыр екен. Қабылдайық. Саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мен салық полицияда қазір жұмыстың бәрі упрощенный болды дегенмен ол көп жеңілдік бізге. Ол жағынан рахмет айтқым келеді. Сосын мына қызметкерлер де өте жақсы. Әсіресе мына Берік деген бала бар. Қай кезде қоңырау шалып та сұрақтарым болып жатса, я болмаса бір түсіністік болмаса бәрін түсіндіріп береді. Хороший подход дейді ғой, сол үшін рахметімді айтқым келеді. Көп рахмет сіздерге. Жалпы рахмет айтып жатсыз. Жақсы, рахмет. Енді көрермендердің істеріне салып өтейік 41-09-36. Жаңағы енді сұрағыңызға. Иә, жеке тұлғалардың мүлік салығы жайлы. Мүлік салығы бұл енді жаңағы алынған жерлер ғой енді. Сол жерлердің өзіне салынған өзінің жаңағы үй тұрғыны, ғимараттар, жаңағы басқа да жаңағы әртүрлі өзінің тұрғылықты жаңағы қосымша құрылыс салынған жаңағы
сола если объектілер болатын болса, соның барлығы мүлік салығының төлеушісі бірден қабылданады. Бұл жердегі бір ерекшелік, мына мүлік салығында бізде шектеу қойылған. Мына жаңағы айтып өткен жаңағы мысалы мына заң бекітілгенде жаңа жеңілдіктерде мына мүлік салығында мына Совет одағының батырлары, социалистік еңбек ері, халық қаһарманы, Қазақстанның жаңағы ең бегері атақтарын алған адамдар бар ғой жаңағы. Соның ішінде ардақтана да кіреді. Мына алтын алқа да кіреді. Бұларға жаңағы 1000 еселенген мөлшерде жаңағы ең төмен көрсеткіш айлық бар ғой. Соған дейін ғана жаңағы сомада үйдің құнының сомасын белгілеген. Өлшем бекітіліп қойылған. Бұлар 2,269-дан егер де асқан жағдайда ғана салық салынады, оған дейін үйдің құны 2,269 теңгеге дейін болатын болса, ол босатылады. Яғни салық салынбайды. Салынбайды, аға. Бұл жерде нақты бір сома көрсетілген. Жаңа сіздің әлгі, сіз басында бір сұрақ қойдыңыз ғой бізге жаңағы, не осындай жеңілдікке алған адамдардың атына жаңағы қойып отыра ма солай. Сондықтан да бұлардың салық кодексінде кейінгі бір шешілген дүние осында шектеу қойыпсыздар. Өйткені көптеген азаматтар келгенде ол жасыратыны жоқ. Қалталы азаматтардың жаңағы қымбат көліктер алып отырады, мысалы жеке шаруа қожалықтарын жаңағы алтын алқа батыр аналардың атына, не болмаса соғыс ардагерлерінің атына аударып қояды, бірақ сонда салық төленбейді. Шектеу қойып тастады. 2,269-ға дейін сол адамдардың жеңілдік алатын адамдар да жаңағы атында үй болатын болса босатылсын, асып кететін болса басқа адамдар арқылы халықтар сияқты жеке. Жақсы, енді осында осы жерден туындап отырған сұрақ, мына көлік салығының объектілері және жеңілдіктер туралы айтып өтейікші. Бұл да бір осы бір қызық сұрақ қой. Жаңағы өзі жаңағы біз жаңағы осының ішінде бір ескерте кететін жағдай жаңағы жеңілдік берілді ғой жаңағы. Бұған мына соғысқа қатысқан азаматтарға 1500-ге дейін жаңағы берілген жаңағы 3,400,000-ге дейін жаңағы үйдің бағасы болатын болса, соған дейін көтеріліп берілген соғыс азаматтарына бөлек жаңа жеңілдік қарастырылып отыр. Отан соғысына қатысқан ардагерлер жаңа теңестірілген, теңестіріліп, ол бөлек қаралып отыр. Жаңағы оныңқы 1500 жаңа көрсеткішке дейін жаңағы аталған азаматтар 2,269 болсын, олардан 3,400,000-ге дейін жаңағы үйдің бағасы болатын болса, соған дейін көтеріліп жеңілдік беріліп отыр. Мына ең бір өте үлкен жаңағы сұрақ қойылатын. Сөйлеген мына қазіргі мына көп жаңағы біздің мәлімет бойынша өзі жұмыстың көп жүріп жатқан мына көлік салығы. Мына көлік салығын біз алатын болсақ, бізге мына уақыт та қазір тәмамдалып қалды. Сонда қысқаша кімдер босатылған, соны айтып өтіңіз. Бұларда енді бұл жерде де жаңағы шектеу қойылып тастаған. Егер де 2013 жылға дейін бұның тіркеуінде қандай машинелер болды, үлкен көліктер болатын болса, солардың барлығы босатылады да. Бірақ 2013 жылдан кейін барып, егер де сол жаңағы қарастырылған жаңағы халық қаһарманы не деп қайта-қайталап жатпаймыз, мүгедектер жаңағы 4000 текше метрге дейін машинаның жаңағы шаршы куб метрі болатын болса, солар машинаның күштілігіне байланысты сонда шектеу қойылып тастады бұларға да. Бірақ бұл жерде бұрынғы сатылып алған машинелердің болып солардың атында жаңағы көліктер болатын болса, олардың барлығы әлі күнге дейін босатылады. Бірақ тіркеуден қайта өтсе 4000-нан жоғары жаңағы текше метр машина болатын болса, жаңа олар жаңағы салық төлеуге міндетті болып шығады. Бұл түсінікті. Рахмет Әуелхан Ишанұлы. Мінекей бізге берілген уақыт та тәмамдалды. Сізбен бірге қолымыздан келгенше, мүмкіндігінше осы жер салығы, мүлік салығы, көлік салығы бойынша заңдылықтарды көрермендерге түсіндіріп үлгердік деп ойлаймыз. Келіп хабарымызға атсалысқаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Тек жақсылықта жолығайық. Құрметті көрермен, келесі сәрсенбінің сәтінде талқы заң хабарында жолыққанша. Сау, саламатта болыңыздар.